Айқын Төлепбергеннің продюсерлік жобасында өзгерістер орын алды. Дуэта тобының құрамы өзгеріп, Маржан есімді арудың орнын 23 жасар Гүлшат Райым есімді бойжеткен басты. Тимірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының эстрадалық вокал бөлімінің 4-ші курс студенті жарияланған кастинг туралы естіп, бағын сынап көрген. Кастинг туралы бірінші Instagram парақшасынан дуэтаның парақшасынан көрдім. Сосын видеоға өлең айтқанымды түсіріп, сосын жібердім. Видеопробаға шақырды. Солай топқа кірдім. Шығармашылық жолында біраз ширатылған, әрі топта бір жылға жуық уақыт өнер көрсетіп жүрген Олжас, Гүлшаттың әншілік дарынын жоғары бағалап отыр. Бұған себеп, бойжеткенді бұрыннан танитындығы да болса керек. Бұл қызды мен өзім шет жалай білген екен, қуандым бұл қыз келгендіктен. Сондықтан деп ойлаймын, бұл қыз өзінің енді ары қарай дуэтаның атын шығарып, бар күшін салып, вокалмен айналысып, бие қатысып, өзін көрсетеді деген ойдан мен күмәнім жоқ бұл қызға. Олжастың айтуы бойынша Айқын Төлепбергеннің қанатының астында жұмыс істегелі бері жан-жақты өнерін шыңдауға кіріскен. Алғашында ән айту шеберлігін басты орынға қойған топ, кейіннен би өнеріне де мән бере бастады. Сахнада қымсынбай өздерін еркін ұстау үшін Олжас пен Гүлшат актерлық шеберлігін шыңдауға да кірісіпті. Заманға сай болу керек қой, билеп айту керек, тұрып айту керек. Дауыспен де, жүрекпен де айту керек. Жан-жақты болған дұрыс деп өзім ойладым. Көп адамдар да айтты, Олжас сырт көзден билеген кішкене жассың ғой деп. Одан кейін Гүлшат қайтын, биге қатысыш, биге барайық деп. Қазір жақсы, ақырын-ақырындап келіп жатыр енді. Әр затты өзінің еңбектенсең, әр зат болады деп ойлаймын. Дуэтаның алдағы жоспары халықтың көңілін көтерер туындылар жазып, жаңа бейнебаян түсіру. Бүгінде той бизнеске бағытталған су жаңа әннің өңдеу жұмыстары аяқталуға жақын. Енді бар болғаны ақындардың біріне әнге лайықты сөз жаздыру. Жидра Жолдыбаева, Сержан Мелдихан, Headliner.